Елордада коньки мен шаңғы тебуді тегін үйренуге болады. Қалалық әкімдік бұқаралық спортты дамыту мақсатында осындай бастаманы қолға алды. Яғни арнайы мамандар, оның ішінде кәсіпқой спортшылар да бар, демалыс күндері қала тұрғындарымен шеберлік сабағын өткізеді. Оқу жаттығу жұмыстары астанамыздың 12 жерінде ұйымдастырылады. Ал оған қатысу алдын ала жазба бойынша жүреді. Яғни әр топтағы әуесқойлардың саны 5-тен аспау керек. Тегін спорттық сабақтар қыс маусымының соңына дейін жалғасады. Одан кейін жазғы спорт түрлері бойынша осындай шараны қолға алу жоспарланып отыр. Қазіргі таңда бұл қаланың орталық және шеткі аймақтарын қамтып жатыр. Коньки 8 жерде өтеді, шаңғы тебу 4 жерде өтеді. Барлық үй сабақтар қатаң түрде санитарлық шаралар сақталып өткізеді. Және де бұл шара әр біздің демалыс күндер сайын өтеді, сенбі-жексенбі күндері. Нақты бұл жерде жаңағы үйрететін инструкторлардың бәрі мамандырылған арнайы мамандар.